2 жыл бойы ұлттық даму жоспарында мәлімделген маңызды міндеттер іс жүзіне аспай жатыр. Мемлекеттік борышқа қызмет көрсету, оны өтеу шығындары ағымдағы жылы 6,1 триллион теңгені, немесе бюджеттің барлық кірісінің 38%-ын құрады. Мұнайға қатысты емес тапшылық жалпы ішкі өнімнің 8%-ын құрайды. Жеке инвестициялардың үлесі азайып отыр. Іскерлік ортаны нығайтудың орнына НДС қайтару үлкен проблемаға айналды. Ал өкіметтің қолында парламент жасақтап берген жаңа бюджеттік кодекс, жаңа салық кодексі, ұлттық даму жоспар құралдары бар. Осыған қарамастан ұлттық перспектива көрінбейді. Өркендеудің нақты көрсеткіштері жоқ. Өкімет бюджеттің жыртығын жамауды тоқтатып, ұлттық өркендеуге қашан көшеді? Сіз айтып өткен проблемалық мәселелер жоқ емес, бар. Ол өздеріңіз білетіндей бір күнде пайда болған проблемалық мәселелер емес. Оның бәрін шешу үшін белсенді жұмыс атқарып жатыр. Үкіметтің бастамасымен елімізде салық реформасы жүріп жатыр. Осы жуырда ғана жаңа салық кодекс қабылданды. Келесі жылдан бастап республикалық бюджетке қосымша 3 триллионнан астам қосымша түсімдер түседі деп есептейміз. Бірінші кезекте ірі инфрақұрылымдық нысандарды іске қосу, электр қуат көздерін, автомобиль және теміржол жолдарының желісін дамыту, инженерлік желілерді жаңғырту, басқа осындай өте маңызды міндеттерге жолданатын болады.